Қарағандыда ірі жол апатын жасаған бизнесмен екі айға қамауға алынды. Бүгінгі сотта ол аурушаң екенін айтып, тергеу біткенше үйғамақта қалдыруын сұраған едім. Алайда алты көлік талқандалған жол апатында бір адам ажал құшып, төрт жолаушы зардап шекті. Арасында айы күні жақындаған жүкті әйел де бар. Көшеге бұрылғаннан кейін есімнен таныппын, ештеңені де білмеймін, есімді жиғанда көліктер талқандалып жатты. Менің басым ауырады, ұстамам бар, жүрегімде де ақау бар, үйде болып ем қабылдауым керек, сонымен қатар қамауда жатып, зардап шегушілерге көмек беру, шығындарын өтеу қиын болады. Алайда судья күдіктінің уәжімен келіспеді. 25 жастағы бизнесмен өңірдегі шахталарды сорғылармен жабдықтайды екен. Ауған соғысына қатыстым деген ардагер жиі бас ауыратынын айтады. Тіпті ем-дом қабылдап жүргеніне дәлелдері де бар көрінеді. Айта кетейік, ірі жол апаты осыдан екі күн бұрын болды. Жол талғамайтын қымбат көлік тізгіндеген күдікті жылдамдықты асырып, алдына тоқтап тұрған көлікті жапырып өткен. Соққының қатты болғаны соншалық тағы үш көлік талқандалды. Ал марқұм болған 40 жастағы азамат көлігінен ұшып көшеге түскен. Қабырғалары сынып, басқа да жарақаттар алған жүкті әйел қазір жан сақтау бөлімінде жатыр. Тағы екеуі аяқ қолдарын сындырған. Айып тағылған бап бойынша күдікті 5 жылға дейін сотталуы мүмкін. Ол өзін жақсы адам және ауған соғысына қатысқан жауынгер ретінде көрсеткісі келеді. Оның эпилепсиясы бары 2006 жылы анықталған. Сондай ауруы бар адам қалай көлік басқарады. Соны біле тұра аса қауіпті саналатын техниканы тізгіндеудің өзі қылмыс. Сондықтан зардап шегушілердің атынан оның тергеу кезінде қамауда отыруына талап еттім.